Сәлеметсіңдер ме, балалар? Дүние тану сабағына қош келдіңдер. Менің аты жөнім Исаинова Гүлсім Оразовна. Бірінші сабағымыздың тақырыбы табиғатты бақылау. Сәлем, қымбатты достарым. Менің атым Ақыл. Мен сендерді қоршаған ортаға саяхат жасауға шақырамын. Сендер көптеген қызықты және таңғаларлық құбылыстармен танысасыңдар. Тәжірибе орындап, қорытынды жасауға үйренесіңдер. Сәттілік тілеймін. Бізді қоршаған орта жануарлар мен өсімдіктер, жер мен ай, күн, осылардың барлығы да табиғат деген ұғымды білдіреді. Табиғат жанды және жансыз болып екіге бөлінеді. Жанды табиғат туады, тыныс алады, қоректенеді, өседі, көбейеді, өледі. Оған адамдар, жануарлар және өсімдіктер жатады. Жансыз табиғат тумайды, тыныс алмайды, қоректенбейді, өспейді, көбеймейді және өлмейді. Оған ай, жұлдыз, тас, су, ауа, топырақ және тағы басқалар жатады. Мысалы, өсімдік жанды табиғат. Қане, дәлелдеп көрейік. Өсімдік туады, яғни тұқымнан пайда болады. Қоректенеді. Тамырлары арқылы топырақтағы минералды заттармен, сумен және ауамен қоректенеді. Ол тыныс алады, яғни ауамен демалады. Өседі. Кішкентай тұқымнан өсімдікке айналады. Көбейеді. Өсімдіктің жаңа тұқымдары пайда болады. Олар жел арқылы таралады. Жерге түсіп, жаңа өсімдіктер өсе бастайды. Өледі, яғни уақыты келгенде қурап қалады. Ал тасты алатын болсақ, ол тумайды, қоректенбейді, тыныс алмайды, өспейді, көбеймейді және өлмейді. Яғни тас жансыз табиғат. Балалар, суретте бауырсақ ертегісінің кейіпкерлері салынған. Қане, бұл ертегінің барлық кейіпкерлерін атайық. Бауырсақ, ата, әже, қоян, қасқыр, аю, түлкі. Қалай ойлайсыңдар, олар қандай табиғат бөлігіне жатады? Жанды ма, әлде жансыз ба? Иә, жанды. Ал бауырсақ? Ол да жанды табиғат па? Жоқ, оны адам жасаған. Қаймаққа нан илеп, майға қуырып, бауырсақ пісірген. Сондықтан ол табиғатқа жатпайды. Ал сендер суретте тағы қандай жанды табиғат бөліктерін көріп отырсыңдар? Ағаштар, гүлдер, саңырау құлақтар, шөп. Дұрыс. Ал мына көлеңкелерден жансыз табиғат бөліктерін тауып көріңдер. Мен сендерге уақыт беремін. Енді бірге атайық. Күн, бұлттар, таулар, өзен, тастар. Өте жақсы, балалар. Балалар, Ақыл сендерге тапсырма дайындап қойыпты. Суретте жанды және жансыз табиғат бөліктерін атау керек. Ол үшін бейне роликті тоқтатып, ойланып көріңдер. Ал сендердің жауаптарыңды тексерейік. Жанды табиғат бөліктері: балалар, үйректер,
ағаштар, көбелектер, шөп, гүлдер, құстар. Жансыз табиғат бөліктері: бұлттар, аспан, күн, таулар, тоған, топырақ. Сендер барлық табиғат бөліктерін таптыңдар ма? Өте жақсы, жарайсыңдар. Мысық пен тасты салыстырыңдар. Не байқадыңдар? Мысықтың жанды екенін қалай анықтауға болады? Бұл сұрақтарға жауап беру үшін бірінші бейнероликті тоқтатып ойланыңдар. Содан кейін ғана ақылдың жауабын тыңдаңдар. Суретте марғау туады, тамақтанады, өсіп мысыққа айналады, көбейеді. Ал тас өзгермейді. Сондықтан мысық жанды табиғат бөлігі, ал тас жансыз. Бұл тапсырманы бірге орындайық. Бірінші қатардағы суреттерді атайық. Ағаш, жылан, балық, ай, бала. Қалай ойлайсыңдар, қай сурет артық? Неге? Ай, өйткені ол жансыз табиғат, қалғандары жанды. Екінші қатардағы суреттерді атайық. Бұлттар, күшік, жұлдыздар, таулар, күн. Қайсысы артық? Иә, күшік. Өйткені ол жанды табиғат бөлігі. Ол туады, өседі, тамақтанады, тыныс алады. Ал қалғандары жансыз табиғатқа жатады. Тамаша, сендер бұл тапсырманы дұрыс орындадыңдар. Ал сендер ребустың не екенін білесіңдер ме? Бұл суреттерден, әртүрлі белгілерден, әріптерден құрастырылған жұмбақ. Бұл ребусты бірге шешіп көрейік. Бірінші суретте не салынған? Тас. Бұл суреттің оң жағында үтір тұр. Яғни тас деген сөздің соңынан бір әріпті алып тастаймыз. Екінші суретте не салынған? Бидай. Суреттің оң жағында 3 үтір тұр. Онда біз соңынан 3 әріпті сызып тастаймыз. Соңғы суретті атаңдар. Сағат. Бұл суреттің сол жағында 2 үтір бар. Сондықтан да сөздің басынан 2 әріпті сызып тастау керек. Қане, барлық әріптерді қосайық. Бізде қандай сөз шықты? Табиғат. Өте жақсы жұмыс. Біз бүгін сендермен табиғатты бақылап, оның жанды және жансыз бөліктерімен таныстық. Енді оларды ажырата аламыз. Қане, менімен бірге қайталаңдар. Жанды табиғат туады, қоректенеді, тыныс алады, өседі, көбейеді, өледі. Жансыз табиғат тумайды, қоректенбейді, тыныс алмайды, өспейді, көбеймейді, өлмейді. Ал балалар, осымен біздің сабағымыз аяқталды. Назарларына рахмет, сау болыңдар.